Қайырлы кеш, құрметті тыңдармандар. Сіздермен бірге Аристократ подкастының 8-ші шығарылымы. Біз осы подкастпен белгілі бір келесі біздің тақырыптарымыздың шымылдығын ашуымыз келеді. Ол тақырыптар аймақтарға байланысты болады. Және одан басқа да деген сияқты. Бүгінгі біздің аймақтар жайлы шығарылымның ең бірінші қонағы ақтөбелік Қуаныш Ақнұр ханым. Сәлем достар, кеш жарық. Сәлем тыңдарман, есімім Ақнұр Қуаныш. Сіздермен тыңдасып, сөйлесіп отырғаныма қуаныштымын. Ақнұр ханым, алдымен келгеніңізге, уақыт бөлгеніңізге үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Ең бірінші, әрине мысалы бізде көбіне алматылықтар тыңдайды. Ал алматылықтар әрине мысалы ақтөбеліктердің дебатер екенін біледі, жақсы ойнайтындығын біледі, олардың арасынан бір-екі адамдар таниды, бірақ барлық адамдарды әрине танымайды. Сондықтан өзіңізді нақты барынша кең ашып таныстырып кетсеңіз. Түсінді. Бірінші өзімді толығымен таныстырып өтсем, өзім дебатты осыдан 2 жыл бұрын бастағанмын. 2 жыл деп міндетті ресми түрде айтатын болсам, 2 жыл, былайынан 3 жыл көлемінде дебатпен таныспын. Мектеп кезінен бері бақылаудамын. Өзім студент болып келген кезде, Ақтөбе дебатына келген кезде, Жұбанов университетінде шабыт дебат клубына келгенмін жас болып. Сол жақта координаторлыққа дейін бардым, яғни жалпы сол клубтың белсенді мүшелерінің бірі болдым. Ал қазіргі таңда Ақтөбе пікірталас орталығының жанынан құрылған АПО дебат клубы бар, соның жанынан құрдық. Сол АПО дебат клубының аға буынымын, енді орта буыннан аға буынға осы жыл көшіп жатыр. Аға буыны болып табыламын, яғни шәкірттерім бар дәл қазіргі таңда. Және өзімді бұлай таныстырған кезде, алматылықтарға таныстырған кезде микстейптегі батыс админімі деп айтуға болады. Бірақ андай бір күшті белсендімін админде деп айта алмаймын, көбісі танитындай, бірақ әйтеуір микстейпте сондай админдік қызметім бар. Бұлай Алматы, Астана дейтін республикалық турнирлерге көп бара алмадық, бірақ осы 2-ші курста Алматыға барғанымыз бар. Көбінесе біз аймақтық турнирлерге қатысамыз. Жалпы облыста танымал дейтін дебатерлердің қасында жүретін адаммын. Солармен бірге. Түсінікті. Сізбен бірге тек қана дебатер емес, және микстейпте админдік бойынша да әріптес екенбіз. Әріптеспіз негізінен мен білетін бұлайынан да. Енді жалпы адамдарға айтып жатқандығым. Түсінікті. Онда бізде кішігірім дайындалған сұрақтар бар. Ары жылжыту үшін. Сол бірінші сұрақты бастасам, егер қарсы болмасаңыз. Жалпы біз білеміз да, мысалы, қалай айтсам екен, біз білеміз дегенде мен өзіме айтайын, мен ең біріншіден жасым болып келген кезімде мен білетін, что Ақтөбеде осындай үлкен дебат қозғалысы бар, ол дебат қозғалысына өте көп үлес қосқан адамдар бар, мысалы Азамат Мырза деген сияқты, және одан басқа да. Сұрақ енді, қазіргі таңдағы Ақтөбенің дебат деңгейі қаншалықты? Дебат деңгейде қандай? Ол жерде адамдар саны қанша, оған мемлекеттік көмек па, білмеймін, жалпы қаншалықты деңгейде ұйымдастырылған? Сол жайлы көбірек айтып берсеңіз болады. Қазіргі таңда енді біз батыс деген кезде, бірден бір батыс аймақтық дебат деген кезде біз бірінші ең негізгі Ақтөбені аламыз, өйткені Ақтөбеден тарайды деп айта алмаймын, енді сол жақта негізінен қалыптасқан. Енді негізіне бір үңілетін болсақ та қазір артынан естеміз, бірақ дәл қазіргі дебатымыз бізде дебатны клубтар саны 10-нан асады. 10-нан асқанда колледжер бар, бізде бір университеттің өзінде бізде 5 клуб бар, мысалы, бұлай қарасаң. 5-еуі де республикаға танымал клубтардың бірі. Әрқайсысында бізде жыл сайын 100-ден астам жас буын жиналады. Яғни каждыйын енді біз нақты сан айта алмаймыз, бірақ белгілі танымал дейтін нақты орта буын, жас буын дейтін әрқайсысында бір 30-50 шақты сондай дебатерлар бар каждый клубта. Біз білеміз, заман біздікіні танитын боларсыздар, Риторды танитын боларсыздар. Айсберг деген клубтар бар, Шабыт деген клуб бар. Одан соң бізде колледждерде ашылған АПК, агродебат, тағы да басқа. Жалын деген Оспановтың, яғни медицина университетінің клубы. Осы клубтар негізгі клубтар болып есептеледі. Сол клубтар аға буындары қазіргі таңда сол дебаттың негізін
қалыптастырып кетті. Олардың тәрбиелеген шәкірттері, орта буындар дебатты нормально қалыптастырып келе жатыр деп айта аламын. Бірақ вот сіз айтып тұрсыз ғой, жас буын болып келген кезде мен Азамат Бекболатұлын танитын едім, қалыптастырған деп. Вот сол примерно 2018 сол кезеңдер болу керек, өйткені сол кезеңдерде Азамат Бекболатұлы осы дебат айналасымен, пікірталас айналасымен Ақтөбе дебат пікірталас орталығын жандандырған болатын, яғни дүркіреп тұрып Ақтөбені барлығы танитын болатын, Алматының адамдары, дебатерлары. Кейін сол 2018 жылы Азамат Бекболатұлы Оралға ауысты. Сол кезде бізде Ақтөбе пікірталас орталығының директоры де соған сәйкесінше ауысты. Сол кезде осы клубтар арасында келіспеушілік, жалпы болады ондай құлдырау дейтін. Сондай нәрсе болды. Сол дүркіреп тұрған кезең қазір енді сол қалыптасу кезеңінде деп айта аламын. Өйткені құлдыраған жоқ, құлдырап жатқан да жоқ, қалыптасу кезеңінде. Өйткені қанша дегенмен батыстық не бар ғой, білмеймін, дебатқа деген жақындық, білмеймін, ондай батыстың дебатерларын бөлек, Алматының дебатерларын бөлек елестетеміз да, өзімнің көзімше. Бірақ мен білмеймін, енді бір-екі рет республикаға барған кезде байқағаным осы. Сондықтан мен қазіргі даму үстінде деп те айтамын, өйткені дамыған біздің Ақтөбе дебатының жаңағы дебатерлардың дебатының деңгейі, ал қалыптасу үстінде, қайта жандану үстінде деп айтамын. Өйткені осы 2018 жылы Азамат Бекболатұлы кетті деп айттым ғой. 2020 жылы осы қайтадан Ақтөбе пікірталас орталығы қолға алынып жатыр Азамат Бекболатұлының қолына. Сондықтан бұл жақсы жаңалықтары бар. Бұны біз тағы да айтып өтсем, толықтырып. Осы дебат клубтар, яғни пікірталас клубтары қайтадан жұмылдырылып, қалалық кеңес орнатылып, аймақтар арасындағы қарым-қатынастар түзетілу үстінде, яғни келіссөздер жүргізілуде. Өйткені бізде Атырау бар, Маңғыстау бар, Орал бар, оларға да тоқталуға болады. Өйткені Ақтөбенің осы дебат жағдайы осындай болса, Атырауда, мысалы, Атырауды өзіңіз білесіз, барып көргенсіз ба деп сұрақ қояйын. Бірінші, алматылықтар Атырауға барып көрді ме екен? Барып көрген сияқты, барып көрген адамдарды білем. Бірақ Атырауда жиі болмайды. Мысалы, каждайдан бөлек тоқтайық, Ақтөбеге келіп көргенде көп қой енді. Атыраудан Абылай Құрметұлы деген кісіні танитын болатын шығарсыздар. Абылай Құрметұлы бар. Сол кісінің кезінде сол Азамат Бекболатұлымен бірге қолға алған кезінде ол жақтағы дебат жақсы дамыды. Бірақ қазір Атырауда мектеп лигасының дебатынан бөлек студент лиганың да дебаты сәл қалып бара жатыр деп айтуға болады. Ақтөбеге салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, өйткені Абылай Құрметұлының істеуінше жаңағыдай көбінесе тендерлік бағытта жұмыс жасайды да. Мысалы, бір шара ұйымдастырылу болатын болса, онда оған бөлінетін ақшаға байланысты дебат ұйымдастырылатын шығар. Сол кезде уже студенттер сол дебатқа қатысады. Вот Ақтөбедегідей емес, яғни апта сайын. Ол жақта ондай болып жатқан жоқ. Сондықтан, бір жағынан естігенім, осы мектеп лигасының түлектері, сол Атыраудан бітірген жақсы түлектері бар. Сол дебатны турнирлерді күтіп, енді студент болып басқа не істейді, Ақтөбеге келеді. Ақтөбеде қазіргі таңда біраз атыраулық түлектер бар, Ақтөбеге келіп жатқан. Және одан бөлек Маңғыстау бар. Маңғыстауда бізде Нұрбек Өтегенов деген кісі бар, танитын болсаңыздар. Ол кісі де сол Абылай Құрметұлы секілді жақсы жетекші қызметте дебатерларға. Олардың да бірақ апта сайын турнир болып жатқан көргенім жоқ, барыпты көргенім жоқпыз, бірақ бардық бір-екі рет барған кезімізде. Енді андай келіссөздерін жүргізуге, сен ол игроктармен, дебатерлермен араластыруға болады еді, бірақ оларда сондай апталап болмайды да. Дебат бір жылына бір рет бір арнайы ұйымдастырылған, тендер бойынша ұйымдастырылған бір турнир болса, соған қатысады. Каждый жыл сайын барсаң, алдыңғы жылы көрген дебатеріңді, игрогыңды көре алмайсың. Жаңадан келіп жатады, тек қатысу үшін. Осындай жағдай болып жатыр ол жақта да. Ал Оралда білетін шығарсыздар, ақиқат бар. Одан кейін рух, тек торпақ деген клубтар бар. Оларда Ақтөбе секілді даму үстінде, өткені
бізде айтқан болатын 2018 жылы Азамат Бекболатұлы сол жаққа барған болатын. Сол жақта жаңағыдай рух дебат клубын қайта жандандыруына сол кезде әсер еткен болатын. Сол кезде біз осы Ақтөбе рухпен жақсы қарым-қатынас орнаттық. Каждый турнир бола ма, мына тұрған Орал деп бара қоямыз, олар топырлап барамыз, олардан бізге келіп топырлап. Осындай қарым-қатынас орнады рухпен. И одан кейін Тек Торпақ деген клуб бар, Махамбет Өтемісұлы атындағы университеттен. Ал ақиқат жалпы жыл сайын бір арнаулы республиканский турнирлерін ұйымдастырып тұрады, Назарбаев күніне, президент күніне байланысты. Оған осы республиканың бүкіл дебатерлер жиналады. Бірақ дегенмен сол біздің Ақтөбе мен Оралдың осы ақиқат клубымен қарым-қатынасы әлі бір оңа қойған жоқ деп айта алмаймын, өйткені осы уақытқа дейін андай болады, андай енді көзге көрінеді ғой, бәрі сен турнирге барасың, әділетсіздік анау орын алады, и одан кейін сенің қанша жерден сен жақын жер, қанша жерден қатысам, қанша жерден дәлелдеймін дегенмен де сен ондай орның ала алмайсың. Сондықтан біз ол кісілермен, жалпы ол клубпен Ақтөбенің қарым-қатынасы ондай жақсы емес, бірақ осындай нелер бар. Жаңағыдай. Ол кісілердің андай құрбы, дос ретінде біз араласатын дебатерлер бар, достарымыз бар. Тек оларда мысалы осындай жетекшілер бар. Жаңа айттым ғой, Атырауда да, Маңғыстауда осындай жетекшілері осындай нәрсені істейді, и сондықтан да осындай турнирлер болмайды, дамуына кері әсер етеді. Ал в основном біз келіссөздер жүргізуге әрдайым прям барлығын осы дебаттың айналасын дамуға шақырып отырамыз. Тіпті біз жақында қырғыздармен де жақсы араласып бастап жатырмыз. Келіссөздер жүргізіп бастап жатыр, өйткені олардың да ниеті болды, біздің де ниетіміз болды. Басқа не проблема, біз жақсы қарым-қатынас, достық қарым-қатынас орната аламыз. Яғни Ақтөбенің өзінде қаншама клуб болғанымен, біз жаңа сіз айттыңыз ғой, айтпақшы, основной сұрақта үкімет жағынан қандай қолдау бар депші. Университетте бізде бір жұбандықтан 5 клуб болғандықтан, андай барлығына бірдей университет бізге қолдау көрсетпейді. Сондықтан біз Алматыға, Астанаға бір жаққа баратын болсақ, біз өз қалтамыздан барамыз. Қолдау көрсететін біз бір жылына бір рет бір мүмкіндік болады тек қана. Алматыдадай бізде андай күшті турнирлерге, біз Алматыдағы турнирлер болады кейбір. Соларға қатысымыз келеді, бірақ бізде каждый жыл сайын біз соларға баруға біз мүмкіншілігіміз болмайды. Өйткені біздің де жас буындарымызды 2 күн бойы поезда жүргізіп, одан кейін барып, соның барлығын шығын кетеді. И сондықтан біз аймақтарға баруға тырысамыз көбінесе, келіссөздер жүргізіп. И осындай жағдай болып жатыр. Так, сосын вроде все, осындай жағдай болып жатыр дедім. Тағы да потом айтамын, жалғастырамын. Рахмет, сіздің осы айтқан сөздеріңіз барлығын кішігірім шежіре деп айтсам кем болмас. Рахмет, толық ашықтау айтып бергеніңізге барлығын. Мен қазір сіздің әр айтқан сөздеріңізге қосылғым келіп отырды, бірақ сөзіңізді бөлуге дәтім бармады. Мен мына нәрсе айтқым келеді. Бірінші комментарий ретінде да, то есть ол сұрақ емес. Мысалы, Алматының дебатерларына, әрине енді Алматының деп бөлген бір шығар, бірақ қалай бар солай. Имеймін, то что имеймін. Мысалы, Алматының не үшін Алматы не үшін клубтар көп, не үшін дебат дамыған, және не үшін ол бүкіл Қазақстанға әсер ете алады дебат жағынан. Неге? Себебі ол жерде нелер көп, универлер көп. Ал ол универлер еще рейтингтері жоғары. Ал рейтингтері жоғарыларға НТ-дан болсын, кез-келген жерден болсын, көбіне көп балл алған адамдар түседі. Яғни мысалы IQ деген бір условный единица алатын болсақ, IQ жоғары адамдар түседі. И осының барлығын ескерген кезде күнде апталық сайынғы тәжірибе бар, яғни турнирлар. Осының арқасында дебат дамып отыр. Әрине, Алматының адамдарына, дебатерларына мысалы аймақтағы ситуацияны түсіну қиын. Мысалы, ол қалай аптасына бір турнир болмайды, қалай бір айда бір турнир болады деген сияқты. Мысалы, и ондай кезде клубты ұстап тұру қиын деген сияқты. Қиыншылықтар бар, әрине. Мысалы, дебат клубты ұстап тұру үшін турнир болу керек Алматыда. Ал егер ол болмаса, дебат клубты ұстап тұру қиын. Әрине, осы істегендеріңіз, сіздердің істеп жатқандарыңыз ол өте күшті. Әрине, оны мойындау керек, оның жақсы екендігін, осы қанша уақыт құртып жұмсаған адамдар үшін рахмет ету керек. Менде кішігірім дөрекілеу сұрақ бар. Мысалдан бастайық. Ең бірінші, сіздер
көрген боларсыздар, ЗТБ-да болсын, білмеймін, біздің кез келген бақ өкілдерінде болсын, олар да былай айтады. Қазақстанның мынандай ансамблі Францияға барып не қылды, қойылым қойды. Оған мынанша адам келді, мынанша адам риза болып жатыр. Келесі, біздің Димаш Қытайға барып не күшті кетті, Гена, анау. Бірақ сен көрмейсің да, осы француздардың, германдықтардың, германиялықтардың олардың цирктары болсын, нелері болсын, бір Қытайға барып, Қазақстанға келіп, Ресейге келіп выступать етіп отырса, олардың мақтанып отқандығын. Неге? Себебі оларда ұлттық комплекс жоқ. Мен түсінуім бойынша қазақтарда маған бір күшті адамның айтуы бойынша қазақтарда комплекс бар, яғни комплекс неполноценности, біз өзімізді сәл төмендеу санаймыз, сондықтан біз барынша бізді төмендеткендерге сразу негативті реакция береміз, мысалы орыстарға, көршілерімізге да, немесе өзбектерге деген сияқты. Ал бір сәл көтеріліп қалса, соған қатты қуанып кетеміз, экспомыз күшті жатыр, анау деген сияқты. Сіз білсеңіз, неде болатын, микстейпта алдын өте прям қатты қыстар болатын. Аза армянды жинап әкет деп беріп отырған комментарийлер сияқты. Маған сізге жаңа поколение адам ретінде былай сұрақ болып тұр. Ақтөбеде мен толықтай сенімдімін, что кезінде сондай комплекс болды. Яғни вообще как дебатты қозғалыс ретінде да, ол ешкім нақты айтпайды ол нәрсені саған, бірақ адамдар подсознательный уровенде түсінеді ол нәрсені. Қазір де сондай өзін төмен санаушылық бар ма, әлде жоқ па? Әлде ол нәрседен жоғата алдыңыздар ма? Былай ғой, сіздің былай түпкі айтылған нәрсені, сұрақты жалпы түсіндім, бірақ дегенмен келтірілген мысалдың өзін негізін түсінбедім да, бірақ жауап беріп өтейін. Микстейпте қақтығыстар болды, оның барлығын біледі жұрт, өйткені оның ар жағында жатқан не нәрсе екендігін көбісі осы ақ-қарасын ажырата алмайды. Әсіресе жаңа толқын өкілі аға буындардың айтқан нәрсесіне сенеді. Ол осындай десек болды, осы солмен кетеді. Вот осыны бір ашу керек, осындай нәрсе болды. Прям ашу керек шындықты, и қалай қабылдайды, солай қабылдау керек, өзінің разумына беру керек. Ақтөбенің Азамат Бекболатұлының жаңағыдай алматылықтарға осындай нәрсе болғаны, арасында болған кикілжің болғаны, ол рас. И не үшін болды? Өйткені алматылықтар тарапынан, жаңа сіз өзіңіз айтыңыз, алматылықтар Алматының университеттеріне, Астананы да қосайық, Астана Алматының университеттеріне Әкежанның жоғары өте білімді студенттер келіп түседі. И бұл өте бонус қой, как нұр үстіне нұр қосылып жатыр, дебатқа келеді. Сіз жаңа өзіңіз айтыңыз, мектеплеріңізден мықты школьниктер келеді, и біз студент ретінде оларды қабылдай аламыз. Вот в основном плюсы осы Алматы, Астананың орталықта орналасып, жаңағыдай жақсы университеттердің арасында орналасқандығына алып кетеді. И Ақтөбе одан кем қалмайтын университеті тек 1-2-3 болғанымен одан кем қалыспайтындығын жылдар бойы дәлелдеді. Өйткені 2019 жылдан бастап құрылған Әлшер Мажит деген кісі бар. Сол кісі құрып кеткен жолмен мектеп лигасы талай Алматыны дәлелдеген. Рас, оның тарихтан ақтарудың қажеті де жоқ. Біраз адам мойындайды. И мектеп лигасымен дәлелдеп, студ лигамен де дәлелдей бастаған кезінде, осы 2018 жылдарда андай алматылықтар тарапынан микстейп ең нағыз жақсы не болды, андай ең әділетті, адекватты, барлық нәрсеге, барлық облысқа, аймаққа бөлу деген жоқ, и әділетті түрде қарайтын болды тек 2018-ге дейін, и 2018-ден бастап уже алматылықтарға басылымдық бере бастады. И осыған Ақтөбе тарапынан, батыс тарапынан наразылық болды, яғни әділетсіздік. Сіз Ақтөбеден шығасыз 2 күндік жолмен бір 20 оқушымен 2 күн ыстықта, болмасын әйтеуір ауыр жолдан барасың, білімін дәлелдейсің дегенмен Алматы тараптан жаңағыдай сыйлау емес, сыйлай былай тұрсын, жаңа білім жағынан дәлелдеу анау болса да Ақтөбені ысырып тастау деген нәрсе болды, ол рас. И аймақ тарапына көрсетілген әділетсіздікті көтере алмады деп көрсетуге болады. Бұны Азамат Бекболатұлының атына емес, аймақтың атына айтуға болады. Өйткені тек қана ол кісінің несі емес қой. Дегенмен сондай нәрсе болды, бірақ дегенмен көрсетті микстейп. Егер микстейптен Ақтөбенің адамдары кететін болса, микстейп құлдырайды.
ол как бы тоже дәлелденді, өйткені менің енді келіп бастаған кезінде дүркіреп тұрған микстейп қазір как бы біз секілді жаңа ребрендинг болып жатыр деп қалай айтады, әйтеуір жаңа не алып жатыр, леп алып жатыр, қайтадан қалыптасу үстіне түсіп жатыр. Вот если бы осылай микстейп әрі қарай жалғастыратын болса, как бы басқа аймақтарға да әділетті түрде алматылықтарға басымдылық, астаналықтарға басымдылық алып кетпейтін болса, онда аймақтардан именно Ақтөбе біз міндетті түрде микстейптің дамуына үлкен үлес қоса аламыз. Вот мәселе осында болды. И осылай қазіргі таңда шешімін тауып отыр деп айта аламын. Рахмет. Ақнұр ханым, сіз екі маңызды нүкте айтып кеттіңіз да. Екіншісі біріншіден туындайды еще. Бірінші нәрсесі ол Алматының немесе Астананың осы Ақтөбелік дебатерларға жасап жатқан дискриминациясы деген сияқты. Не только Ақтөбе. Допустим, я түсіндім, как бы мысалы өзінен сыртқылар, яғни олар өздерін ойбай біз күштіміз деп атап алғанда, ал сырттан келгендердің бәрін олар төмендетуге тырысады. Мен бұл тезиспен белгілі бір таңда келсем, бірақ енді мен өзім көрген заттарымды айтып кетейін. Әрине мен глобально білмеймін қатты не болып жатқандығын, ондай билігім де жоқ, ондай мәртебем де жоқ, бірақ өзім көрген затты айтайын. Мысалы, мен қатыстым неге Ақтөбелік, мен жаспын кезде Нұрдай Құлахметпен ойнадым. Зиялы қазақтың ұйымдастырған, яғни аграрный ұйымдастырған несінде сол кезде Азамат мырза келген болатын, және менің поколениямдағы жасымдарды алып келген болатын. Бізбен жастық барлығымыз, олар да дебатқа келген 2 ай болған, мен де келгеніме, ол кезде уже қыс қой, 6 ай болған, сол жерде ойнадық. Әрине ойын болып жатты, анау былай, бірақ мен көрген жоқпын особо былай нелерді, қатты шектеулерді, неғыларды. Әрине жаспен кезде түсінбеу мүмкін, бірақ өсе келе мен түсіндім, что Алматы дебатының өзінің спецификасы бар, яғни ол жерде ойнау стилі бөлек деген сияқты, әр аймақтың өзінің ойнау стилі бөлек деп сәл. И сен әр аймақты айтқан кезде сол нәрсені айтуға міндетсің, себебі сол аймаққа барып ойнағасын. Бірақ кейбір жағдай өкінішті жағдайлар болып жатады. Шынымен де қарсыласың, как бы әлсіз. И былай алып қарасаң, аймақтардағы кез келген аймақты алайық, сен 10 команданы ал, и 10 команда Астанадан, Алматыдан, білмеймін, Тараздан деген сияқты солардан ал. Шымкенттен, Алматы, Астананың дебатерлері мықтырақ болады көбіне. И бұл жерде менің ойымша сіздердің былай дискриминация деп айтқандарыңыз қатты ондай үлкен проблема емес сияқты. Мен түсінуім бойынша. Екінші нәрсе, кешіріңіз, мен өзімді аяқтай салайын. Екінші нәрсеге байланысты. Микстейптің әлсіреуі анау-мынауға байланысты. Мен білмеймін, микстейптің әлсіреуі қаншалықты деңгейде осы нәрсеге проблема келіп тіреліп отыр. Мен оған админдік ретінде статистикамды көре алмаймын. Көруім мүмкін, бірақ қараған жоқпын. Мысалы, егер мен мектеп лигасын салыстыратын болсақ, мықты деп мойындайтын мектеп лигасын алып тұрсаң, мысалы мен тараздарды айтатын едім. Әрине, олар Алматыға келу үшін 6 сағат, 7 сағат уақыт құртады. Ақтөбеліктер сағат 2 күн құртпайды, әрине, бірақ олар көбірек келеді. Яғни олардың мысалы айтады, шамамен құртқан уақыты бірде деген сияқты. Олар келіп жүр, қанша рет келеді, 1:8 ұшады, айскримнан ұшып кетеді, мектеп лигасына шыға алмай қалады. Бірақ мен тараздық бауырлардан ешқандай да көрген жоқпын. Ойбай, сендер әділетсіз, анау деген сияқты. Менің ойымша ақтөбеліктерден кішігірім түсініспеушілік көбірек болған сияқты, чем басқа аймақтармен салыстырғанда. Енді әрине ол ғана менің түсінігімде объективтілікке не претендует, солай. Сосын мынандай алып қосар нәрсе бар. Мен айтпаймын Ақтөбеден жалпы батыс аймағынан Алматы, Астанаға мүлдем бармайды, өйткені осындай жағдайлар болды. Әділетсіздікті көрді, одан кейін бармайды деп айта алмаймын. Неге? Себебі бізде де біраз дебатерлер бар. Неге? Бір жағынан анықтап алған кезінде де біз клуб ретінде клуб аралық бәсекелестік деген болмайды, как Алматыдағыдай. Алматыда көбінесе клубпен клуб жарысады ғой. И бізде Ақтөбеде, батыста ондай нәрсе как бы жоқ. Пікірсайысшы ретінде бір-бірімен как бы жарысады. Сондай нәрсе болғандықтан бір жағынан. И біз клубтың бір адамы барды деп, Ақтөбе түгел барды деп те айта алмаймыз, өйткені барады, андай клубты алдын ала келісіп алу, ананы болады, ондай нәрсе жоқ деп айта алмаймын Ақтөбе тарапынан, честно деп. Но
в основном масса ақтөбенің массасы алматыдан көп емес, енді бір көңілі қалды деп те айтуға болады. Өйткені реально мен өзімнің жас болым кезінде бардым, одан кейін мүлде барған жоқпын. Өйткені бірінші жас болым болып барған кезде біз прям дайындалып, андай бір жылдық тәжірибемен барып тұрық, как бы жас болмыз, бірақ бір жылдық тәжірибемен барып тұрық, ана жақта аға буындарын көріп жатырық. Мен біз сіз секілді енді жаңағыдай ғой, жас болмыз, не екенін білмейсің, кімнің кім екенін білмейсің, бірақ әйтеуір ойнайсың. И бірінші ойыннан бастап жайлап көресің алматылықтардың қалай ойнайтынын. И одан кейін бар немізді салып ойнадық. И одан кейін сосын барып білдік, осылай екен ғой. И реально результат көрсете алмадық. Көрсете алмамызға осындай себептер болды дедік. И одан кейін көңіліміз қалғандай, желаниеміз кеткендей болды. Көңіліміз қалды деп айта алмаймыз, бірақ по-любому хочется Алматыға осындай күшті турнирлер болады. Осындай күшті университетіне өткен біздің каждыйымыздың арманымыз болды осы университетке түсу. Но Ақтөбеде қалдық, бірақ Ақтөбеде мүмкіндік болмады деп айта алмаймыз, мүмкіндік жоқ деп те айта алмаймыз. Реально Жұбанов жасатқан мүмкіндіктерді пайдаланып жатыр деп айта аламын. Только вот осындай университеттің аздары, клубтардың аздығы осындай әсер етеді. Және жаңа айттыңыз ғой, Тараздың мектеп лигасын айта аламын деді. Вот Тараз бар бізде. Жалпы республика бойынша мектеп лигасы қалыптасқан осы Тараз, Ақтөбе, тағы бір жер бар, бірақ басқаларда аты мектеп лига болғанымен, олардың тек келеді оқушылар қатысады, осындай бір ұйымдастырылып жатыр, мектептерге жібереді, и олар қатысады, сондай ғана болды. Ал кәдімгі мектеп лигасының турнирлері осы Таразда, Ақтөбеде өтіп отырады апта сайын. И олар дайындалып, сол мектеп түлегі болып ұшқан кезде, студент болып барғаныңызда дайын дебатер, дайын бір клубтың бір жетекшісі ретінде барады. Вот айта алмаймын, что Ақтөбенің оқушылары соңғы жылдарда барып, бірден сегізін ұшып жүрді. И из-за того, что олар Таразбен, болмаса басқа мектептермен жаңа білім дәрежесімен, дебат ойнау дәрежесі бойынша теңеспегендіктен деп айта алмаймын. Олар достаточно дәрежеде оларға қарсылас бола білді. Только вот осындай бұрынғы нәрселерге байланысты әлде де біз енді как бы ұмытылып барып, может быть, попробуем, қайтадан обновление болған шығар, жаңа толқын келген шығар, олардың несі болған шығар деп барған болатынбыз. Осы мен помню, осыдан бір жыл бұрын барған шығар. Вот айта алмаймын, осындай бір ұшып кетіп жатты, бірде сегізге барады, өмірі қадалып қалады деп Ақтөбенің мектеп оқушылары. Өйткені каждый өзіңізде танисыз біраз мектеп түлектері бар сол жақта. Жаңа Теода бар, Темірлан Есенов деген кісі, Қырмызы деген кісі бар. Жаңағы кімдер бар тағы да. Әйтеуір Ақтөбенің түлектері сол жақта бар. Көп университет сол жақта оқитын, жалпы мықты деген. Енудағы Азамат Махамбет бар, танитын болсаңыздар. Сол кісілер дәлел ретінде соларды алуға болады. Как бы осы жылғы студенттер тағы да барады ертең, көресіздер. Осы жыл бітіріп жатқан түлектері бар. Вот сондықтан мен айта алмаймын, что Ақтөбенің мектеп лигасы Алматыға барып үнемі ұтылады деп. Өйткені олар нақты қарсылас бола алады. Оған мен өзім сенімдімін. Өйткені мен ішінде менің де шәкірттерім бар. Өйткені бізде каждый апта сайын болатын. Олар студ-лигамен жарысады да, как бы мектеп лига студ-лигаға қарсы. Сондықтан айта алмаймын олардың несі туралы, деңгейі туралы. Кетіспеймін, то есть сізге. Окей, мектеп лигасы туралы мүмкін мен қателескен шығармын. Мен мектеп лигасының ойындарын көрген жоқпын. Әрине мен мысалы мектеп лигасының ойыншыларынан тек қана өзім жас буындарыма қарап қана мен баға бере аламын. Олардың деген нормально. Оларға көп затты басынан бастап түсіндірудің қажеті жоқ. Әрине оны мойындау керек, ол барлығына белгілі факт, және олар күшті ойыншы болатындай олардың потенциалдары ашылған. Мен бір кішігірім қосып кеткім келеді. Осы мектеп лигасын және бірінші курстағы обидалар жайлы.
ол шынымен де өте қатты әсер ететін нәрсе, бірақ біз бір нәрсені түсінбейтін сияқтымыз. Мен қазір енді ойыма түсіп жатыр. Бірінші курста мен жас болып келген кезде менімен бірге келген, мектеп лигасында ойнап келген адамдар болды. Төрт ауданның: Тараздың, Шымкенттің, Қостанайдың және Қызылорданың. Осы төрт облыстың мектеп лигасына келгендер, олар біздің алтыбайға келіп қосылды, и олар неге барды? Семейдегі турнирға барды. Яғни жаңадан келгендерге айскрим, ал мектеп лигасына келгендерге бастау деген сияқты сондай болды. Бірақ олар ол жерде бір өте үлкен әділетсіздіктің құрбаны болды. Әрине ол қазіргі бастаудың жамандығы емес, просто сол кездегі ұйымдастырушылардың арындағы зат. И сондықтан бір сол косяк болды, и содан кейінгі келесі жылдары мысалы бізден шығады жас буындарымыз, ойбай, давайте бастауға барайық. Мысалы ол келген адамдар қазір аға буын болып отыр, мысалы олар жібергісі келмейді өзінің жас буындарын түсінуге болады да, типа себебі олар өздері көрді, қаншалықты деген жаман болғандығын себебі әрине жаман ғой, жеңіліп қалсаң, жеңіп тұрып жеңіліп қалсаң. И ол өте қатты әсері бар. Мен оны мысалы ол жағынан түсіне аламын сіздерді, яғни адамдардың обидасының қаншалықты болатындығын. Бірақ әрине Семейді білмеймін, бірақ Алматының бір ерекшелігі бар. Бізде бір өкінішке орай, қуанышқа орай қалай екенін білмеймін, бір жеңген адам, бір халыққа көрінген күшті ойнайтын и халыққа түсінікті адам, оның жеңу шансы қарапайым дебатердан көбірек болады. Мысалы, мен өзім дебатта 3 жылдан бері жүрмін ба, и мен әр турнирға барынша дайындалып барамын, өзіме жауап берейін, бағына не қылып барасам, бірақ менде қазіргі күнге дейін АПФ-те мысалы менде кубок жоқ осы уақытқа дейін. И менің ойымша кішігірім бір қате бағалау болған сияқты, яғни студенттік лигадан біз бардық Ақтөбеліктердің студент лигасына, и біз ұшып кеттік, осы әділетсіз, әрине ол жерде әділетсіздіктер болған болуы мүмкін, оны да түсінуге болады, әртүрлі адам бар, иә, болды, и сондықтан керек емес деген сияқты. Но прикол в том, Алматының лигасы осындай, типа бұл жерде 2 жыл, 3 жыл жүре беруге болады, типа АПФ кубогың жоқ, но сен бірде 4-тен постоянно, бірде 2-тен ұшасың, бір адам постоянно финалға шыға береді. Хотя ойнау деңгейлерің шамалы бірдей. Ол адами фактор оның барлығы, и сәл осыны ескермеген сияқтымыз. Яғни ол мен де өзім қазір түсініп жатырмын. Иә? Бізде, білмеймін, каким-то образом бізде өзгеше, керісінше деп айта аламын. Өйткені жаңа айттым ғой, клуб аралық бізде бәсекелестік жоқ, бөле бізде достық қарым-қатынас. Реально біз клубтармен кіріп кетіп араласып кете аламыз, бір-біріміздің жиналысымызға даже араласып кете аламыз, только вот өздерінің официальный жиналысынан бөлек. И каждый апта сайын бізде андай обязательно бір клуб пен бір клубтың арасында андай достық, жолдастық кездесу болып жатады да. Ал жаңағы не бойынша фаворит болады, енді фавориттің көзге түсіп қалады, и все бүкіл төреші оған шамалы более-менее басқаша қарайды. Бізде сондай фаворит ойыншылар, топ игроктар көп да, Мысалы, сіздер танитын Нұркен Жакен бар, Айсұлтан бар, Таңшылпан деген кісілер. Оларды, мысалы, сіздер танисыз, потому что олар более-менее Алматыға шығып тұрады. Ал Ақтөбенің ішінде, Батыстың ішінде фаворит ойыншылар көп, потому что олар каждый за себя пікірсайысшы ретінде жарысады. Бұлай енді достық қарым-қатынаста болғанмен. И сол жерінен, білмеймін, андай, сен жас буын бола бер, мен өйткені өзім оған куәмін да, жас буын болып өзім келген кезде, мен мектеп лигада ойнаған жоқпын. И жас буын болып келген кезде, алғашқы турниріме өзімнің аға буынмен қатысқанмын. Сол кезде біз финалға дейін бардық. И мен ойлаймын, мен осындай дәреже көрсетіп жатырмын ба, шынымен ба, или просто турнир ма десем, жоқ, ана жақта реально андай не болып жатыр, жалынның турнирі болды сол кезде. Қарасам, одан кейін келесі бір турнирде танып бастайсың адамдарды, аға буындарын танып бастайсың, и сол кезде қарайсың атыңа. Мен ана турнирде реально мықты кісілермен қарсылас болыппын және оларды ұтыппын. И фаворит дегенге қарамайды екен деп ойладым. И вот осы жағынан ерекшелік болуы мүмкін, есіме түсіп жатыр, соны айтқым келіп отыр. Ақнұр ханым, бізде кеше бір әңгіме болды бізде, и сол жерде бір күшті мысал есіме түсті да, соны қазір тағы айтып өтсем. Мысалы, қазір біз білеміз, бізге ТМД бойынша көршіміз және СССР бойынша отандасымыз белорустарда, оларда не болып жатыр, протесттер және әртүрлі көтерілістер болып жатыр. Және сол жерде адамдарда ол жерде бір күшті бір идея қалыптасты. Милиция, ОМОН болсын, войска болсын, барлығы әрине Лукашенконың несін орындайды, берген бұйрығын
да, бірақ олар түсінеді, что олар өздерінің адамдары, яғни олар өздерінің бауырлары, олардың көршілері, олардың ағалы інілері, просто олар соны істеуге мәжбүр болып жатыр деген сияқты. И менде сұрақ келесі нәрсе, әрине осы уақытқа дейінгі типа Ақтөбе жайлы, Астана жайлы, анау жайлы, мына жайлы әңгіменің барлығын естік. Қанша ұрыс та болды, керіс те болды. Олардың барлығы уже бізден кейінгі, бізден үлкен адамдардың еншісіндегі зат. Жаңадан келіп жатқан поколение. Жалпы Қазақстан дебатын көтеруге, яғни мысалы Алматы уже дебатты ары қарай көтере алмайды, себебі ол өзінің белгілі бір шыңына жетіп қойды да. Астана да сол сияқты. Ары қарай уже бізге келесі шаг, логичный шаг, ол бүкіл Қазақстан, менің ойымша. Бүкіл Қазақстан деңгейіне көтеруге олар осы уақытқа дейінгі реніштерін дей ма, как бы драматично айтатын болсақ, жауып қойып, жаңадан типа стол для переговоров, соған қайтадан отыруға дайын ба? Толықтай дайын. Өйткені жаңа айтқан болатын, жаңа толқын, жаңа леп, бізде жаңа жоспарлар бар. Өйткені бір сөзімде айтқан болатын, Ақтөбе пікірталас орталығын жаңадан қолға алды Азамат Бекболатұлы осы жылдың басында. И жаңадан осы қолға алынғаннан кейін бір жағынан бізде өзімді таныстырған кезде де айтқан болатын, АПО дебат клубының мүшесімін деп. Сол Азамат ағай бастаған орталықтың жанынан біз дебатный клубты ашқан болатынбыз. Неге? Себебі ол жақта, сол дебатный клубта Ақтөбенің мықты деген клубтардың ішіндегі жалпы мықты деген мектеп түлектері, бітіруші түлектер, солардың барлығы осы Ақтөбе АПО дебат клубына құрамға кіріп жатыр. Содан шығатыны, яғни бізде жаңа Азамат Бекболатұлының осы АПО дебат клубына кіруге маған ұсыныс келді, өйткені мен шабытта болдым 2 жылда, и одан кейін осы АПОға кірдім. Себебі бір жағынан онда мықтыларды жақсартап жатыр бір орталыққа, и ол жақтан бізде қалалық кеңес құрылып жатыр. Қалалық кеңес ол именно осы карантин әзірге бізге кедергі болып тұр. Карантиннен шыққаннан кейін ол официально ресми түрде ол тіркеліп, нақты өзінің ережелерімен бекітілетін ұйым ретінде жұмыс жасайтын болады. Именно осы Ақтөбе аймағында, батыс аймағында. И сол арқылы біз басқа аймақтармен келіссөздерге отыра аламыз. И сол арқылы біз жаңа уровеньге, жаңа лепке көшіп жатырық деп айтуға болады. Қайтадан қолға алып, қайтадан қалыптасу болып жатыр. Сондықтан біз Алматы мен Астана мен жаңа келіссөздерге отыра аламыз толықтай. Ақнұр ханым, тыңдамаңыз болған кішігірім айтып кетсем, бізде осыдан алдыңғы шығарымда біз КПФ жайлы сөйлескен болатын, яғни Қазақстан пікірсайыс федерациясы, сол кісінің негізін қалаушы және қазіргі президенті Болат Бақауов мырзаның әңгімелесі, көп жағдайларды біз талқыладық, барынша ашық сөйлесуге тырыстық. Сұрақ, бұл әрине жеке сізге бағытталған сұрақ болуы мүмкін, просто как общий ретінде. Ақтөбелік дебатерлар осы КПФ жайлы не ойлайды? Яғни әрине тек қана КПФ бар екен, қоса салайық емес, әрине олар істеуге болады. Просто жалпы адамдардың өзінің ойы қандай, ол қаншалықты деңгейде, оларда қаншалықты подозрение бар. Тоже тем более Болат Бақауов мырза тоже Алматыдан шыққан деген сияқты ма, білмеймін. Сондай ойлар бар ма, әлде ой болса қаншалықты деңгейде? Біздің ойымыз именно жалпы жұмыс жасай аламыз ба, или қалай олардың құрылғаны қалай жүзеге асатынына байланысты ойымыз әлі толыққанды жинақталған жоқ. Біз әлі толықтай, біз дегенде қалай, ақтөбелік дебатерлердің осы КПФ туралы білетіндігіне айта алмаймын, білет толыққанды деп, және толыққанды осы КПФ-ке ашылды қосыла саламыз деген жаңағыдай қадамға барады деп айта алмаймын. Баруға әлі неміз жетпейді, қалай, сенімді емеспіз деп айта аламын. Тек біз енденді аймақтармен енденді жұмыс жасап бастап жатыр. Осындай Алматымен, Астанамен жаңағыдай. Енді барынша ортақ шешімге, ортақ бір әділетті, адекватты шешімге келсе аламыз деп ойлаймын. Егер КПФ-тің жұмыс істеу жүйесі бізге біздің баяғыдан бері қалыптасқан, мектеп лигасынан бері қалыптасқан жүйеге сәйкес келетін болса, мен талап қойып жатқан сияқтымын, жоқ олай емес. Солай болатын болса, біздің дебатерлар міндетті түрде оған келіседі.
мысалы сіз айтып жатсыз ғой қазір білмейді деген сияқты. Менің ойымша осы келесі осыған дейінгі подкастымдағы болатын сияқты әрине сіздер сияқты подозрение дей ма, күмән ол бізде де болды, алматылық дебатерларда да болды. Мен оларға жауап бере аламын, точно мен олармен сөйлестім, көп не қылдым, интервьюге дайындалу барысында да. Ол абсолютно дұрыс менің ойымша. Кез келген адам ең бірінші күмәндану керек. Күмәндану ол типа естественный зат және ол дұрыс. Менде келесі сұрақ бар. Әрине қазір жеке басқа қол соғу болуы мүмкін. Мен қазір келесі қойған сұрағым. Бірақ лучше мен қол соғайын, чем басқалардың ойында жүргенше осы нәрсе. Келістік, иә? Сіздерде мысалы өте үлкен күшті адам бар сіздерде. Ол Азамат Бекболат мырза, иә? Ол кісі әрине осы мектеп лигасын дамытуға, оны күшейтуге, ары қарай қозғалысына өте үлкен күш салған. Мен оған күмәнсіз сенемін ол нәрсеге. Мен оны құрметтеймін ол іс-әрекеттен істегендігіне. Бірақ менде бір келесі бір қорқыныш бар да. Ол тиынның екінші жағы сияқты. Бірінші жағы ол кісінің өте үлкен көп осы сіздерге уақыт жұмсауы, сіздерге дұрыс жақтар көрсетуі. Ал екіншісі ол кісінің кумирге айналуы. Ал кумирдің ар жағы кішігірім диктаторға айналу деген сияқты. Осы идея сіздерде қаншалықты сіздерге қаншалықты әсер етеді? Мысалы мен білемін, что Алматыда ондай ойлайтын адамдар бар, жоқ емес. Ақтөбе ма? Там диктатор бар. Типа олар біледі, конечно, қаншалықты оның қиын екендігін, просто әзілдеп ретінде немесе былай шын айтқан кезде шынымен де олар айта алады. Иә, айта аламыз. Әрбір аймақта как бы бір танымал бір кісісі болады, немесе бір реально жұмыс жасатқан кісіні біз аламыз. Мысалы ретінде үлгі ретінде де аламыз. И біздің именно Ақтөбе пікірталас орталығына келетін болсақ, жаңағы КПФ-тің мәселесі секілді, бізде мысалы сенімді емеспіз, бізде күдік бар, и біз бірден бір қосыла салатын сенімім жоқ. И как бы жаңа айтқан 2018-де дүркіретіп кеткен Ақтөбенің Оралға кеткен адамы қайтадан жетекшілікті қолға алып 2020-да келіп қайтадан клубтарға қозғалыс жаса алуы, ол нені дәлелдейді, что ол кісі бұрыннан осы негізді қалыптастырып кеткен адам ретінде ол не только кумир, ол реально сыйлы адам екендігін дәлелдейтіндігінде. Өйткені біз мысалы КПФ-ті білмейміз, ол кісіні жетекші адамын да білмейміз, и ол Ақтөбе бірден оның астына кіре алатындай сенімім жоқ. А вот Азамат Бекболатұлының айтқан жетекшілігіне ере алатындай олардың сенімі бар, өйткені бұрыннан ол дебаттың клубтарының қалыптасуына үлкен үлесін қосқан кісі болғандықтан. Вот кумирлік жағынан, диктаторлық жағынан, вот ойлау мүмкін сыртқа қараған адамдар, өткен сіздер тараптан Ақтөбеге келіп, батыс аймаққа келіп танысу жағынан біраз қалып барасыздар, чем бізге қарағанда. Біз примерно центр внимания отырған жерді біз қарауға тырысамыз, мектепте алматылықтар шығып жатыр, и по-любому қарайсың. А вот біздің жақ бойынша только вот Азамат Бекболатұлы бар, и диктатор деген әңгіме қалады, и все. Біразына қарайтын болсақ, ол мектеп лигасын қалыптастырып бергеннен кейін, ол мектеп лигасынан түлеп шыққан түлектер қазіргі дебат клубтарына негізін қалап отырған аға буындар болып отыр. Вот сондықтан да каждый клуб ол Азамат Бекболатұлын не только сыйлайды, ол кісімен кеңеседі, не үшін? Өйткені сол осындай еңбегі бар болғандықтан, ол не только кумир, ал ол аға буындары, оның келген жас буындарына міндетті түрде Азамат Бекболатұлын сыйлатып отыр. Неге? Өйткені ол кісінің осындай еңбегі болды, осындай біреулер айтады, біреулер айтпайды. Енді әркім арқалығы жаңа айтқандай Ақтөбенің бір-екі пікірсайысшылары барып Алматының адамдармен келісіп кубокты алу мүмкін деген секілді, ондайлар бар, мен оны жоққа шығара алмаймын деген секілді. Сол кісілер Ақтөбеде сондай жақтарын енді екінші жақ қылып көрсетуі мүмкін. Основном жаңағыдай бар масса, барлық жаңағыдай тұлғалар осы Ақтөбе пікірталасындағы олар ол кісінің сіңірген еңбегін біледі. Білмейтіндер енді олар жас буындар шығар, и білмеген себебі де олардың аға буындарын дұрыс айта алмағаны, түсіндіре алмағаны, көрсете алмағандығы да шығар. И олар түсіндіре алмаған енді нелерді алматылықтар, Алматыда жатқан сіздер
оны көре аласыздар, алмағандарыңыз үшін мен кінәлай алмаймын. Осындай ой болуы ол заңдылық деп айтуға да болады, өйткені всегда таяқтың екі ұшы болады ғой. Мысалы тыңдарманда сұрақ болуы мүмкін, мына Кенбай не үшін сұрап жатыр мынаны вообще деген сияқты. Сәл ұзақтан бастайық, әңгіменің төркіні ұзақтан басталады, как всегда. Мысалы дебат бізге нені үйретеді? Дебат бізге ешқандай ойдың немесе идеяның абсолютті емес екенін түсіндіреді. Мысалы демократия күшті деп ойлайсың, бірақ демократияның да кері жақтары бар. Иә, кез келген, мысалы автократияны жаман деп ойлайсың, бірақ автократияның да кейбір жақтары пайдалары бар. Әрине сол сияқты бізде мысалы былай үйрететін, бізде алтын сабада мен келген кезде вот бізде чемпион бар, Нұртуған деген, вот ол күшті ойнайды. Бірақ бізде четко түсінік болды. Егер сен Нұртуған мырзаға қарсы ойнайтын болсаң, ол саған ешкім емес вообще. То есть как бы әрине ол сенің дебаттан бөлек аға буының, ойбай сенің ол күшті, но сен дебатта ол сенің тек қана қарсыласың. И осылай бізде не қалыптасқан болатын, яғни не дейді, плюрализм дейді ғой, яғни көп жақты идея деген сияқты. Просто мен сырттан қараушы адам ретінде, сырттан қарап жатқан адам ретінде мен просто былай түсіндім да, осы сәтқа дейін болған ситуацияларны. Ал қазір мен жайлап ойым өзгеріп жатыр. Мен былай түсіндім. Бізде тәжірибесі өте мол, және ол тәжірибені қолдануды талап ететін күшті адам бар. Ол Азамат мырза. Иә? Бірақ прикол в том, что как бы ол кісіге қарсы идея айта алатын адамдар жоқ. Біріншіден, екіншіден, және ол кісінің идеясы бірізділікпен дамып жатқан сияқты түйілді. Ол солай ма, әлде ол басқаша ма? Немесе Азамат мырза сияқты авторитеті әрине ол кісіге тең болмаса да, оған жақындап келетін адамдар бар ма сіздерге? Манағы әңгіме, яғни басында 2018 жылдан басталды деп айттыңыз ғой. Сіз келген уақыт енді білмеймін, сіз қашаннан, примерно қашаннан бастап. Но 2018 жылдары Алматымен толықтай, Ақтөбеден толықтай прям толпамен барып жүрді турнирлерге. Неге? Өйткені реально дамып жатты. Алматы тарапынан да андай ровно қатынас, бірдей қатынас болды да, как алматылық пен ақтөбелік деген ажырату болған жоқ. Вот сіз жаңа айттыңыз, Нұртуған мырзамен мен ойнайтын болсам, онда бізде ол ешкім емес, сен ойнай аласың деп бітсең. Но нәтижесінде не? Нәтижесінде жаңа өзіңіз де айтыңыз, жаңағыдай топ болған ойыншы, ол ойыншы по-любому лицосы қалыптасқандықтан ол по-любому ұтады. Ал вот Ақтөбеде мұндай реально жоқ. Неге? Себебі Алматы секілді клуб аралық не жоқ, бәсеке жоқ. Мен оны мана айтқан болатын. Реально пікірсайысшылар арасындағы білім бойынша, дебат деңгейі бойынша жаңағыдай бәсеке болды. И клуб арасында ондай болмағандықтан олардың барлығы бір нәрсеге, бір мақсатқа ұмтылды. Бір мақсатқа ұмтылып келе жатыр. Ол бірлік, яғни бірліктің несі қай жаққа барады, ол дамуға барады, именно Ақтөбенің дебатының дамуына апаратын нәрсе. А вот сіз айтасыз, андай айта алатын, қарсы айта алатын адам жоқ па, қалыптасқан, ондай адамдар жоқ деп ше. Егер болатын болса, ол шығып өзінің артына адамдардың ерте алатын еді. И оған ерте алуына Азамат Бекболатұлы кедергі болып отқан жоқ. Неге? Себебі ол кісі кедергі болмайтындай да жағдай көрсетіп берген. Ол кісі Оралға кеткен кезде түгелімен Ақтөбе дебатына жайына қалдырған. Не істеді ол кезде? Басқа кісі келіп, Тобыбаев Еркін деген кісі келді ол кезде. Ол кезде не істеді? Клуб бір-бірімен, клуб арасымен өз игіліктері үшін жарыса бастады. Вот сол кезде реально Ақтөбе дебаты құлдыра бастады. Реально өздері бола бастады. Біздің турнир ма? Біздің турнирге келген адамдар, біздің турнирдегі біздің адамдар алу керек. Либо бір-бірімен келісінген, и то бір адаммен игрокпен келіскен, сондай турнирлер болып кетті. И реально мектеп лигасы да құлады ол кезде, студ лигасы да жайына қалды. А вот кезінде, болған кезі, диктатор ретінде қалыптасуының өзі именно сол Азамат Бекболатұлына көп адам ере білгенде және сөзіне сене білгенде, реально оны орындай алатындығын басқа аймақтарға қарағанда, вот мен айтқан болатын,
Оралда жетекшілер бар ақиқаттың, Маңғыстауда бар, жаңа Нұрбек Өтеген секілді, Атырауда да Абылай Құметұлы деген секілді. Олар да именно сол аймақта айтқан кезде еске түседі. Бірақ оларды диктатор ретінде көп айтпайды. Неге? Себебі ол кісілердің атынан еріп жатқан, бір өзімнің мнением ғой, чисто еріп жатқан адамдарды жоқ, прям жоқ деп айтуға болады. Еретін адам бір клуб барша, клуб аралық клубты, сол ғана клубты дамытатын болса, онда Азамат Бекболатұлы егер диктатор болатын болса, өзінің адамын дамыта береді, өзінің клубын ғана дамыта беретін дейді. Вот, если бүкіл клубтың бірге жаңағыдай дамуға, бүкіл клубтың бірге бірлікке ұмтылуына, бір турнирге жақсы турнир ұйымдастыруға, жақсы әділеттіліктің болуына ұмтылатын қадамдары болатын болса, онда оны бір оған қарсы келетін адам жоқ, или оған кедергі жасап жатыр деген ойдың қалыптасуы дұрыс емес деп қояды. Сосын тағы не айтып жатырсыз? Мысалы сіз айтып жатсыз, менде қазір көптеген мысалдар туындап жатыр да. Әрине бұл тақырыпты ары қарай талқылай беруімізге болады, бірақ біз түсінуіміз керек, бұл сөйлеп жатқан әңгіме ең біріншіден тек қана ең және көп әсер беретін ол Ақтөбе дебат клубтарына, және мен сенемін, что әрине біз сырттан баға бере беруіміз мүмкін миллион рет, бірақ соңында не болғанды көрмей жатып, оларды осуждать еткеніміз, дұрыс баға бергеніміз ол қате сияқты. Яғни бұлыңғыр соға қарап, типа палашпа дейді ғой, не болатынын әрине уақыт өткеннен көре жатармыз, және осы тақырыпты аяқтасақ, қарсы болмасаңыз. Келесі сұрақ. Мысалы мен бағана сөз басында айтып кеттім да, әрине апта сайынғы не жоқ, конкуренция жоқ, және ондай кезде клубты ұстап тұру қиын деп. Және оны мен өзім тікелей басын көргендіктен, қалай болғанын көргендіктен оған 100% оған сенімдімін. Сұрақ енді Ақтөбе енді мысалы басқа аймақтарға не үйрете алады? Яғни түсінікті, мысалы сіздер Алматыда не алуға болады? Типа олар постоянно конкуренция, не қылуға, типа турнирлерді ұйымдастыруға, сол деңгейлерді алуға болады. Яғни дебат форматы деген сияқты. Ал Алматы, Астана, басқа аймақтар Ақтөбеден не алады сіздің ойыңызша? Менің ойымша, бізде Ақтөбенің Алматыға, өзімнің байқаған ойым бойынша, Ақтөбенің Алматыға қарағанда дебат деңгейі андай бір ойнау стилі болсын, андай қатаң тәртіпке жүгінген да, формат ретінде қалыптасқан. Менің өзімнің мнением. И формат бойынша Ақтөбе басқа аймақтарға үйрете алады, что әрбір ойында реально факттердің көптігі бойынша, яғни білім деңгейі бізде андай жоғары деп айта аламын, өйткені бізде сабақ оқымаса да, яғни дебатқа келетін болса, дебат жағынан өте көп ізденісі, өйткені бізде жаңа апталап турнирлер болады, аптадан бөлек жолдастық кездесулер болады, и одан бөлек жаңағы онлайн турнирлер болады. Олардың барлығын естетін болсақ, онда біздің дебатері реально білімге, негізге, жаңа фактке сүйенген. И сондықтан мен айта аламын 100% сеніммен Ақтөбе пікірсайысшылары басқа аймақтың пікірсайысшыларына форматтағы ұсынылатын топиктер мен олардың қатаң сақталуына үйрете алады. Вот бізде менің өзім жас болып келген кезде Алматыға барғанда, мен ойнағанымда еркіндік сезіледі Алматыда. Еркін, сен өзіңнің мнениеңді бір-екі емес, әйтеуір бір факторге негізде отырасың, сен ойынды еркін жеткізесің. И төреші сен ойынды түсінуге тырыса ма, сондай бір андай тырысады. А біздің төрешілер, төрешілік жағынан да үйрете алады деп ойлаймын, өйткені біздің төрешілер бір жағынан идеяңа да қарайды, сенің форматыңа да қарайды, сөйлеу мәнеріңе де қарайды, жаңағы спикерский бөлек есептеледі, жаңағы функционалдық қызмет бөлек есептеледі. Вот осылар бойынша андай төрешіліктің де несі деңгейі үйрете алатын деңгейде, яғни басқа аймақтарға сол жағынан бізді не өткізе алады, тренингтер өткізе алады. Өйткені біздің Ақтөбенің де айына бір рет емес, 2 реттен тренинг өткізіледі. Андай кәдімгі төрешілік состав жасалынады. Әрбір мектеп лигасына да бөлек, студент лигаға да бөлек. И
олар осы кезінде 2019-ға дейін жасалып жүрді. 2019-дан бастап олар жасалынбады, как бы білмеймін бір себептер. И 2019-ға дейін жасалған осындай тренинг жасалынғандар, олар оған қатысатын клубтың адамдары, олар нейтральный адамдар болды. Олар клубқа да әсер ете алмайды, басқа клубқа да әсер ете алмайды, нейтральды адамдар, и олар төрешілікке сай адамдар болды. Соларға әрдайым тренингтер өткізіліп отыратын болды. Осы жағынан мен ойлаймын, Ақтөбе деп пікірсайысшылары төрешілікпен жаңағыдай форматын сақталу, функционал қызмет жағынан көп нәрсені үйрете алады басқа аймақтарға. Рахмет. Бізде мысалы сіз айтып жатсыз ғой, тренингтер, төреш нейтралдар, оған біз жайлап келе жатырмыз, және ондай сіздерде күші дамыған үшін мен сіздер үшін өте қуаныштымын. Өкініштісі, мен Ақтөбеге әлі бармаппын. Мүмкін болашақта жолым түссе бар жатармын. Олай болса, тыңдармандар, бізде шұғыл екі жаңалығымыз бар. Бірінші жаңалық ол біз АПФ-тің подкаст командасы және біздің қонақтарымыз әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды талқылайтын бөлек айдар аштық. Ол осы аптаның соңында YouTube және Telegram платформаларында эксклюзивті түрде шығатын болады. Келіңіздер, тыңдаңыздар, бағасын беріңіздер. Арғай қызық болса тағы да шығарамыз. Екінші жаңалық, 7-ші шығарында тыңдаған болсаңыздар, АПФ ол ұзақтан ойлап жатыр және барынша осы карантиндік уақытты ұзағынан создыратын ескере жаңадан жасөспірімдерді дебатқа қабылдау жайлы біз өте көп ойланған болатынбыз. Сондықтан біздің келесі апта ол АПФ саммиті деп аталады. Саммиті деп біз ашамыз. Ол жерде естиміз, ол жерде ең бірінші нәрсе әр клубтар өздерінің стратегиясымен бөлісетін болады. Яғни әр клубтың өзінің стратегиясы бар. Жасөспірімдерді қалай қабылдаймыз, оларды орта буындар, аға буындар деңгейіне қалай көтереміз, жасөспірімдерді орта буын деңгейіне қалай көтереміз, оларға қалай тәжірибе береміз, турнирларды қалай ұйымдастырамыз деген сияқты әр клубтың өзінің ойында жүрген заттар бар. Және сол нәрсені клубтар күн сайын бөлісіп отыратын болады. АПФ-тің инста парақшасында күніне 2-3 запистен шығарып отырамыз. Ал соңында жалпы АПФ-тің нақты несі болады, онлайн жиналысы болады. Және біздің келесі шығарымыз тек қана осы АПФ саммитіне арналады. Рахмет. Олай болса, шығарылымға көшейік. Осы нәрсеге соңғы сұрақтардың бірі болсын. Ақнұр ханым, сіздің дебат клубыңыз және сіздің серіктес дебат клубтарыңыз, олар жаңа жылды, яғни жаңа оқу жылын қалай қарсы алайын деп жатыр? Қандай сіздерде домашний заготовка дейді ғой, сондай идеяларыңыз бар? Идеяларыңыз болса, бөлісе отырсаңыздар. Идея бойынша бізде дайындық жаңа оқу жылына мектеп түлектерін қабылдауға дайындықты біз осы карантин басталды ғой наурыз айында. Сол кезден бастап кеткенбіз. Яғни онлайн түрде болғандықтан бізде Instagram аккаунт, яғни әлеуметтік желідегі аккаунттарымызды дамытып, қайттан жүйелеп, ояқтағы қосатын нәрселерді қосып, біраз айдарлар ашып, сояқта түсіндіру жұмыстарын бастап кеткен болатынбыз. Қарасаңыздар болады, АПО дебат Instagram парақшасы және ВК парақшасында. Ол ВК парақшасы әсіресе көп фото, видео сол жақта біздің архивіміз деп айтуға болады. Батыстың архиві екен, сол жақтағы бүкіл фотолар сақталған. Және АПО дебат клубының мүшесі ретінде, аға буын ретінде біз осылай әлеуметтік желімен бастап кеттік. Және жалпы Ақтөбе бойынша дайындықты Zoom арқылы, осы Discord арқылы бастап кетті. Яғни клуб мүшелері арқылы кездесулер өтіп тұрады, клубтар арасында, клубтардың өз ішінде, және клубтармен бірге турнирлер де өткізіліп тұрды. Біздің АПО дебат клубынан мектеп лигаға арнайы онлайн турнирлер болды. Әсіресе өткені мектеп лигаға арнайлағанбыз, өткені олар түлек болып келетіндіктен олардың жаңағыдай мүмкіншіліктерін байқауға үлкен әсер етті. И сол секілді басқа да клубтар, әсіресе жалын бар, өздеріңіз білетін шығарсыз, қатысқан болған шығарсыздар. Алматы қаласынан біраз спикерлер жалынның турниріне қатысқан, Элдис турниріне. Сосын Риторның турнирі болды, тематический тақырыптық турнир деген, то есть сондай турнирлер онлайн түрде жүзеге асып кетті. Жас буындардың қабылдауына байланысты сол әлеуметтік желіде жаңағыдай клубпен таныстырылым болып жатыр. Осындай жұмыстар өткізіліп жатыр. Басқа клубтан именно осылай
стратегия құрып жатыр екен деп айта алмаймын, өйткені толықтай білмеймін. Ал өзімнің клубымда осындай жұмыстарды біз рубрикалармен бастап кеткен болатынбыз. Әсіресе кеңес беру, мен өзім сіз идея болса айтыңыз дегесін айтайын. Әсіресе осы онлайн турнир мектеп лигасына біз дискордтан өткізіп жүрдік. Дискордтан өткізу оңай, тиімді, өйткені чем зумға қарағанда видеоға көбісі келісе бермейді ғой, және качество кетеді, сет болмай қалады. А дискордта жақсырақ каналды қосып қойып, жаңағыдай тыңдайсың, жаңағыдай адамдарды қосасың, бөлек-бөлек кабинеттерге бөлесің. Ыңғайлы, осыған бізді жаттығып алған мектеп лигасы, осыған сіздер де осынды көріңіздер, көріп, және бұйырса алдағы уақытта егер келіп жатса онлайн турнирлер өткізуімізге болады, жаңағыдай республикалық деңгейде. Сіздер енді қолға алсаңыздар, біз оған уже машықпыз деп айта аламын. Сіз айтып жатсыз, менің ойыма бір идея түсті, и ол сіз идеяны сол идеяны аяқтадыңыз. Мүмкін осы карантин қалай айтсам екен, дебатерларға бір мүмкіндік есігі болған шығар. Яғни мысалы алдын Ақтөбеге бару үшін ойбай ақша керек, уақыт кетеді, сабақ жібермейді деген сияқты заттар болатын болса, қазір онлайнға кірдің, турнир, все, бітті, может біз сондай бір дәуірге келе жатқан шығармыз. Кім біледі. Олай болса, ол да өте қуанышты. Олай болса, Ақнұр ханым, келгеніңізге рахмет, идеяларыңыз үшін, айтқан сөздеріңіз үшін, ашықтығыңыз үшін ризамын. Менің ең соңғы сұрағым осы еді. Ал енді соңғы сөз сізге берсем, лебізіңіз болатын болса, айтатын идеяңыз болса, немесе жолдайтын сөздеріңіз болса, мархабат. Сізге де рахмет, Кенбай мырза, мені шақырғаныңызға, және барша тыңдарманға, осы әсіресе пікірсайысшылар тыңдайды деп ойлаймын. Пікірсайысшыларға тыңдайтын болсақ, әрдайым біз ашықтыққа ұмтылуымыз керек, және әділеттілікке ұмтылуымыз керек, разумно өзіміз ойлай да білуіміз керек. Және бір жағынан бұл 50% болатын болса, екінші жағы ол жаңағыдай кеңесе, ақылдаса білу керек. Көбінесе жас буын кезіңізде, жас буын болатын болсаңыз, жас буын кезіңізде сіз қызуқандылыққа салынып, көп нәрсені ажырата алмауыңыз мүмкін, немесе бір адамның артынан, кумиріңіз артынан кетіп қалуы мүмкін. Дәл сол секілді осындай қателіктерге салынбай, қателіктерге ұрынбай, өзіңізді барынша әділетті түрде дайындай біліңіз дебатқа. Осындай нәрсе айтқым келеді. Өзінен кейін енді аға буын болғасы ақыл айтуға мастер болып бастап барады. Ал жалпы лебізім, бұл подкаст режимі өте жақсы, маған өте қатты ұнайды. Мен ойымда жүргенде нәрсе еді. Және осы жобаларыңыз жалғасын таба берсін, және өте биік деңгейлерге жете берсін. Жаңа естіп жатырмын, біраз просмотрлар, біраз тыңдалымдар болып жатыр екен. Бұл тыңдалымдарыңыз 5 есе 10 есе арта берсін деп тілеймін. Сіздерге рахмет шақырғандарыңыз үшін. Ал олай болса, тыңдарман, қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.